Кәсіптің кілтін тапқан кәсіпкер. Есіл ауданы Покровка селосындағы Стрелец жеке кәсіпкерлігінің басшысы Андрей Стрелец биогумоз және жауын құртын өндіріп өсіруді қолға алған. Сондай қауылдағы бизнесмен картоп егіп жылда мол өнім алады. Ісін өрге домалатып отырған кәсіпкермен әріптесім Бақыт Садуақас тілдесті. 2011-жылы құрылған Стрелец жеке кәсіпкерлігі қазіргі таңда картоп өсірумен қатар биогумус және жауын құртын күтіп баптауды оң жолға қойған. Кәсіпкер үй жануарларының қиынан қарашірік жасауды тиімді кәсіп түрі дейді. Оған қоса елімізде бау-бақша өнімдерін өсіретін тұрғындар да аз емес. Топырақтың құнарлығын арттыруда маңызды компонент қарашірікті сатып алушылар қысы жазы үзілмейтін көрінеді. Наш биогумус қарашірік ауыл шаруашылығы саласында маңызды рөл атқарады. Көбіне өнімнің мол әрі сапалы шығуы тікелей топыраққа байланысты. Әзірше биогумусты сатып алушылар тек қалталы азаматтар. Мәселен, 1 гектар жерді құнарландыруға шаруа 120 мың теңге ақша жұмсауы тиіс. Алдағы уақытта сұйық биогумус шығаруды қолға алмақ жоспарымыз бар. Ол қазіргісінен бағасы жағынан әлдеқайда қолжетімді болады. Кәсіпкер қи өңдейтін жауын құрттарын баптап сатуды да қолға алыпты. Ісін бастамас бұрын жерлесіміз осындай жауын құртын өсіретін бизнесмендерден ақыл кеңес сұраған. Кәсіптің пайдалы екендігін бірден ұққан ол жайлап құрт өсіре бастапты. Шығыны аз, пайдасы мол қызмет түріне сұраныс та жоғары. Популяция у нас достигла 100 миллионов. Қазір фермада Владимирский старатель тұқымдас жауын құртының 100 миллион данасы бар. Оның 20 миллионын жуық арада саудыға шығарамыз. Қазір біздер жауын құртының аналықтарын қыстап шығу үшін арнай қоймаға көшіріп жатырмыз. Кәсіпкер қарашірікпен жауын құртын күтіп баптаудан бөлек картоп өсіруді де қолға алған. 6 гектар жері бар. L1 сұрыпты картоп егілетін алқап толығымен биогумуспен өңделген. Бұл маңның топырағында ешбір химиялық қоспа жоқ. В этом году 42 тонны с гектара. Биыл біз әр гектардан 42 тонна өнім жинадық. Осылайша егілген 6 гектар алқаптан 240 тоннадай картоп алдық. Бұл жақсы көрсеткіш. Картоптың келісін 180 теңгеден саудалап жатырмыз. Негізінен картопты сатып алушылар орталық және батыс өңірлердің тұрғындары. Келешекте жерлес бизнесмен биогумус өндіретін зауыт салғысы келеді. Пайдасы мол кәсіпке қаржы құюға инвесторларда құлық танытуда. Бақыт Садуақас, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.